Шағын және орта кәсіпкерліктің дамуына жағдай жасау Нұр Отан партиясының басты ұстанымдарының бірі. Оңтүстік Қазақстан облысына арнайы іссапармен барған партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек осыны айрықша атап өтті. Сапар кезінде ол өңір өндірісінің және туристік саланың даму қарқынына қанықты. Түркістан шаһарында болып тарихшы ғалымдармен мәдени және тарихи мұраны сақтаудың маңыздылығын талқылады. Соңғы 10 жылда Оңтүстік Қазақстан облысында 30-дан астам тарихи сәулет ескерткіші қайта жаңғыртудан өтті. Барлығы да мәдени мұра бағдарламасы аясында. Археологтар бүгінде көне Түркістан шаһарына кіреберіс төрт қақпаның орнын зерттеп бітуге таяды. Үшеуін зерттеп біттік. Олар да мысалы қақпа, Такия қақпа және Жетіата қақпа деген үш қақпаны 6 жылда зерттеп бітіп, қазір қалпына келтіріліп қойды. Биыл тағы да төртінші қақпасы бар, Дарбаза қақпа деген, соны қазып зерттеп қалпына келтіреміз деп отырмыз. Тарихи құндылықтарға бай оңтүстікте кейінгі жылдары туризм де жанданып келеді. Қазір өңірде саяхат пен демалыс қарқынды даму үстінде. Енді шаңғы базалары салынып, емдеу сауықтыру орындары молая түспек. Оған үкімет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдау да жеткілікті. Даму бағдарламасы бойынша субсидировать етіліп жатыр. 13% несиемен алғанбыз бүгінгі таңда. Соның 7% үкімет өзі қаржыландырып отыр. Осы саланың дамуына атсалысып жүрген кәсіпкерлермен кездескен Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек, туризм өзгелерге еліміз бен жерімізді танытумен бірге толайым табыстың, халықтың әлеуетін көтерудің де тиімді жол екенін айтты. Мемлекет өзі көмектеседі, бірақ адамдарды тек қана бәрін мемлекет маған жасасын десе, іштеңе болмайды. Өздері балдарын үйретіп, өздері жасау керек. Тек қана сол кезде біздің мемлекетіміз өсіп, осы елбасы айтқандай 20-50 стратегиясымен біз шында да 30 ең дамыған мемлекеттердің арасына кіретін боламыз. Бәрі мүмкіндіктер бар бізде. Түркістан қаласындағы тігін фабрикасы жұмысшыларға арнай киім мен аяқ киім тігеді, жиһаз жасайды. 400-ден астам азамат осы жерден жұмыс тауып отыр. Партия төрағасының бірінші орынбасары сапар соңында осындай кәсіпорындарды көбейту керек деді. Соңынан аймақтағы партия белсенділерімен кездесу өткізіп, алда атқарылатын жұмыстардың басты бағыттарын айқындап берді. Саяси ұйымның жаңа қабылданатын доктринасының идеологиялық мәні және ондағы басты ұстанымдарды егжей-тегжейлі түсіндірді. Оңтүстік Қазақстаннан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.